Бүгін 1 наурыз алғыс айту мерекесі күні қарсаңында Кербұлақ ауданы Сарыөзек ауылына қарасты тарихы терең Жетісу облысына үлгілі бола білетін 49-шы орта мектебінің ұжымымен оқушылары сарқылмас біліммен қатар қоғамдық іс-шараларға қатысуда белсенділік таныта білді. Болашағын бағдарлап алдарына мақсат қоя білген оқушыларымыз әскердегі ағамаға тақырыбында отан алдында борышын өтеп жүрген сарбаздарға рухани қолдау көрсетіп, олардың еңбегін бағалап, алғыстарын хат жазу арқылы жеткізгісі келеді. Хат жай ғана қағаз емес, ол жүректен шыққан жылы лебіз бен үміт пен сенімнің символы. Әскердегі отан қорғаушылар үшін бұл үлкен жігер, патриоттық рухтың нағыз көрінісі іспетті. Шараның мақсаты көркем тілмен жеткізуге мүмкіндік беру, патриоттық сезімді ояту, шығармашылық қабілеттерін дамыту, оқу және жазбаша сөйлем мәдениетін қалыптастыру. Әскерге хат жүректен шыққан сағыныш, құрмет пен алғыс. Арнайы қорапшаға салынған толассыз хаттар легі Сарыөзек гарнизонындағы А1 қарапайым деңгейдегі мемлекеттік тілді меңгеруші сарбаздарға табысталды. Мен шахмат ойнап үйрендім, алмаста үйренді. Біз сіздің әскерден аман-есен келгеніңізді қалаймыз. Ұстазым сіздерге мың алғыс, осы уақытқа дейін сабақ беріп, білмегенді үйретіп, осы дәрежеге жеткізгеніңізге мың алғыс. Барша ұстаздарға алғысымды айтқым келеді.